Өзге жандарға көмек көрсеткендер үшін ақы сұрамайтын ерікті жастардың бүгін мерекесі. Халықаралық волонтерлар күнін өңірдің еріктілері атап өтті. Аймақта 20 ерікті топ бар, 1000-нан астам жас мүше. Бүгін олардың әрқайсы бір уақытта өңірде түрлі акция өткізді. Ақтөбе жастары Нұр Шапағат, жүректен жүрекке еріктілер топтарының жастары бүгін қарттар үйінде концерт берді. Қарттар асыл қазына атты акцияда әнмен жырдан шашу шашқан еріктілер қарттарды ортаға алып би де биледі. Қарттар үйін 220-дан мекендей, 90-дан көбінің мүмкіндігі шектеулі. Ал мұнда бүгінге дейін тұрған ерлі зайыпты қариялар пәтерлі болып бөлек шыққан. Біздің талаптарымыздан көмек осы қарттардың көңілін көтеру, келіп жеті сайын келіп концерт қою қарттарға. Басқалай көмектер болады әрине, ол бірақ уақыт өте келе. Өздеріміз қойып отырмыз. Яғни бұл еріктілер топтарында жоғарғы оқу орнынан, арнайы оқу орнынан және де мектеп оқушылары бар. Бәріміз арнайы ұйымдастырып, осы қарттар үйіне келіп қалған жайымыз бар. Алаққағаз Досжанова атындағы конференц холда волонтерлар жәрмеңкесі ұйымдастырылып, жыл бойы атқарылған жұмыстар қорытындыланды. Волонтерлік қозғалыс белсенділері тәжірибе алмасты. Облыстық жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқарма басшысы Нұрлан Күнтуовтың сөзінше, волонтерді көп адам азық-түлік, киім-кешек тасушы ғана деп біледі. Ал ерікті болу әр жастың ішкі жан дүниесінің айнасы. Бізде бірнеше волонтерлік топ бар, ол жерде жағдай жоқ. Жетім, мүгедек жас балаларға, студенттерге, кіші жастағы балаларға тегін түрде ағылшын тілі немесе басқа да бағыттағы білім ғылым тегін түрде оқытылады. Бұл волонтерлардың біздің қоғамымызға беріп жатқан бір үлесі, қосып жатқан үлесі деп білеміз. Өйткені осындай топтар арқылы сол мүгедек үйінен шыға алмайтын жастарымыз сіз бен біз сияқты бір деңгейде өзінің білімін әрудан әрі жоғарылатуға, ағылшын тілін одан да үйренуге мүмкіндік алып отыр. Волонтерлік топтар бірнеше бағытқа бөлінеді. Тегін білім беретіндер, әлеуметтік бағытқа бет бұрғандар. Одан өзге қайырымдылық, медициналық, жол ережелерін сақтауды үндейтін еріктілер тобы бар. Мейірім медициналық еріктілер тобына 100-ден астам жас мүше. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университеті жанынан құрылған топ 7 жыл бойы қайырымдылық бағытта жұмыс істеді. Биылдан бастап медициналық бағытқа ауысқан. Репродуктивті денсаулық, алғашқы медициналық көмек бойынша түрлі акциялар ұйымдастырады. Медициналық мерекелерге арнайы акциялар ұйымдастырамыз, ақпараттандыру жұмыстарымен айналысамыз. Ал бізде тағы бір бағыт бар, Вайпер бағыты. Вайпер дегеніміз ол дүниежүзілік жастар қозғалысы. Ол жерде біз теңбе-тең ұстаным бойынша жастарды оқытамыз. Яғни мектептерге, колледждерге, арнайы жоғары оқу орындарына барып, жастарды осы Вайпердің негізгі тақырыптарымен таныстырып, оларға арнайы тренинг жүргіземіз. Осы университет ректоры Ербол Жасұланұлының көмегімен, сондай-ақ әлеуметтік психология қолдау бөлімі және де Ақтөбе қаласының белсенді азаматтары бізге өзінің көмегін тигізеді. Еріктілер қатарында студенттер, мектеп оқушылары мен жұмысшы жастар да бар. Бүгін үздік ерікті топтардың белсенділері облыс әкімінен алғыс естіді. Әсел Салимова, Алексей Уразов, Тәулік.